Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар? Бүгін кәсіпорын экономикасы пәні бойынша біз қарастыратын тақырыбымыз кәсіпорынның өндірістік қызметін жоспарлау. Осы сұрақты ашу үшін келесі тақырыптарды қамтимыз. Жоспарлаудың әдістемелік негіздері, кәсіпорын жоспарларының құрылымы, ішкі өндірістік жоспарлау, өнім шығаруды жоспарлауды ұйымдастыру, кәсіпорын өндірістік бағдарламасын әзірлеу және кәсіпорынның өндірістік қуаты және оны анықтау әдістемелерін қарастырамыз. Бірінші біз жоспарлау дегеніміз не екенін соны біліп алайық. Жоспарлау ол бұл белгілі бір болашаққа кәсіпорын мақсатын таңдау және негіздеу үдерісі. Оған жету үшін сәйкес технологияны әзірлеу, шешімдер мен негізгі бағыттарды таңдау және негіздеу қажет болады. Жоспарлы кезең ұзақтығы бойынша келесілерге бөлінеді. Ол бірінші ұзақ мерзімді, болашақты жоспарлау құрған кезде, одан орташа мерзімді, бір жылдан одан жоғары, қысқа мерзімді ағымдағы жоспарлау. Негізі қазіргі кезде кәсіпорындар сол ағымдағы жоспарлаумен көбінде шұғылданады. Жоспарланған нысанның немесе үдерістің дамуының әртүрлі баламаларын болжау көмегімен анықтау және тиімді баламаны таңдауды, негіздеу, болжауды болашақты жоспарлаудың кезеңдерінің бірі ретінде қарастыруға мүмкіндік береді. Енді жоспарлаудың түрлеріне келіп тоқталатын болсақ, стратегиялық жоспарлау. Енді стратегия деген білесіздер, ұзақ мерзімді мағынаны білдіреді. Біздің Қазақстан Республикасында білесіздер, стратегиямыз бар, Қазақстан 2050. Қайда жатыр? 2050-ге дейін бізге бұл жерде міндеттер 7 басымдықтан тұрады. Сол сияқты бұл жерде бірінші стратегиялық жоспарлау, ол сыртқы ортаның басты факторы ретінде нарықтық мүддеге, нарықты есепке алуға жоспарлауды айқын бағыттау болып табылады. Стратегиялық басқарудың құрамдас элементі ретінде ол стратегиялық жоспарлау, балама нұсқан іздеудің көп кезеңді үдерісін көрсетеді. Олардың ең тиімдісін таңдай аламыз. Осы таңдаудың негізінде жалпы даму стратегиясын құру керек болады және оны құрған екен, оны ары қарай біз жүзеге асыруымыз керек. Стратегиялық жоспарлау тізбекті параллельді жүзеге асатын және келесідей 4 шешімді қамтитын көп кезеңді үдеріске жатады. Ол бірінші бизнесті анықтау. Енді кез келген кәсіпорын болсын, кәсіпкер, жұмыс беруші деп айтайын. Бірінші бұл жерде бизнесті анықтағанда өндірілетін өнімді анықтау керек, техникалық, экономикалық көрсеткіштерді ескере отырып, жұмыс пен қызметтің тұтынушылық қасиетін суреттеу керек. Екінші бизнес миссиясы, даму мақсатын көрсететін сандық өлшемдердің жиынтығы. Одан атқарымдық стратегия. Ол жерде еңбек ресурстары мен қаржы, инвестиция, өндіріс, маркетинг, зерттеу облыстарындағы сол жалпы барлығының жиынтығы. Одан кейін бюджеттеу. Бұл жерде бағдарлама, жоспар, стратегияның жүзеге асуын қамтамасыз ететін бюджеттерді құру және ресурстарды бөлу жүйесін қалыптастыру. Енді ұзақ мерзімді жоспарлау. Ол, жаңа айтып кетті, ұзақ мерзімді дамудың қалыптасқан үрдісінің алдағы уақытта болатынын, болашақ, келешекте не болады, оларды жоспарлау үлгісінде болашақтағы бағалау үшін негіз болады. Орташа мерзімді жоспарлау бұл 1 жылдан 5 жылға дейінгі мерзімді көрсетеді. Ағымдағы жоспарлау 1 жылға дейінгі кезеңде жүзеге асады және жарты жылдық, 90-дық, айлық десе бұл апталық және тәуліктік жоспарлаудан тұрады. Тактикалық жоспарлау бұл да бір жоспарлаудың түрі болып саналады. Бұл жерде кәсіпорын стратегиясының жаңа мүмкіндіктерін жүзеге асыру үшін дәстүрлі қабылданатын немесе алдын ала бекітілген жетістіктер үшін қажетті міндеттер мен қорларды негіздеу үшін салдарлап жасау үдерісі. Оралымды жоспарлау, қысқа мерзімді кезеңде кәсіпорын қызметінің нақты сұрақтарын шешу және тактикалық жоспарлау көрсеткіштерін нақтылауға арналған. Оралымды жоспарлаудың, мысалы жоспардың жоғары деңгейінде бөлшектенуін сипаттайды.
бағыты санаулы және қолданылатын әдіс тәсілдері әртүрлі болуымен сипатталады. Кәсіпорын жоспарларының құрылымы оның атқаратын қызметтерімен және оның ішкі әкімшілік шаруашылық құрылымымен анықталады. Негізі жоспар құрған кезде бірінші рет өнім көлемін жоспар құру керек. Сол өнім көлемін қанша жұмысшылар атқарады, адам саны деп айтамыз. Одан кейін барып амортизация дейік. Негізі білесіздер ғой, жоспар құрылған кезде де шығын қандай кететін барлығын мысалға есептеу керек. Ол міндетті түрде. Жоспарлау жүйесі келесі ережелерді орындаған жағдайда ғана кәсіпорынға неғұрлым жоғары қайтарым және пайданы қамтамасыз етеді. Ол бірінші жоспардың әрбір кезеңінің және әрбір элементтің ұқыпты негізделуі, жоспар тапсырмаларын оған әрбір қатысушылардың дәлме-дәл орындауы, жоспардың орындалуын үздіксіз жаппай есепке алу, бақылау және түзету. Ал енді ішкі өндірістік жоспарлау, кәсіпорынның өзінің жоспарлауы. Мақсаты не деген жоспарлаудың? Жоспарлаудың негізгі міндеттеріне, сондай-ақ кәсіпорын қызметінің ерекшелігіне байланысты болады. Ол дегеніміз кәсіпорындағы жоспарлау әдістері бұл жоспарлы көрсеткіштерді есептеудің және анықтаудың нақты тәсілдері мен әдістері болып табылады. Жоспарлау үдерісі 5 кезеңге бөлінген. Бірінші кезеңде болжау жүргізіледі. Екінші кезеңде кәсіпорынды дамыту баламасына таңдау жасалып, салыстыру жүргізіледі. Үшінші кезеңде мақсатты қалыптастыру және міндетті қою, алға қойған мақсатты анықтап алып, сол мақсатқа жету жолдарын қарастыру. Төртінші кезеңде жұмыстың сәйкес тізбегі мен әрекет ету бағдарламасы жасалынады. Бесінші кезеңде бағдарламаны құндық бағалау және бірінші кезекте қаржылық ресурстарды бөлу жүргізіледі. Негізі нарықтық жағдайда кәсіпорынның әлеуметтік экономикалық дамуын кешенді жоспарлаудың басты міндеті болып өнімді өндіру және сату жоспарларын жасау болып табылады. Өндіріс жоспары ол кәсіпорын мен ұйымның барлық бөлімшелерінің болашақтағы өсуінің басты бағыттарын, кәсіпорынның негізгі жоспарлы, ұйымдастырушылық және басқарушылық қызметінің негізгі қырларын айқындау болып табылады. Өндірісті жоспарлау мен өнімді сату үдерісінде тауарларды өндіру және сату мүмкіндігімен, ескі өнімді жаңа өнімге ауыстыру мүмкіндігімен, одан ресурстарды сақтау, тасымалдау шығындары мен пайда, капитал салымдары мен даму әлеуеті және жаңа қызмет көрсетуді игеру. Осы барлығын мысалы өндірісті жоспарда қамтылу керек. Кәсіпорынның өндірістік бағдарламасын әзірлеу. Кәсіпорынның өндірістік бағдарламасы деп өндірілетін өнімнің көлемі, номенклатурасы, ассортименті, түрі, жаңағы сапасы бойынша да ғылыми негізделген жоспарлы тапсырыс деп түсініледі. Ол келісім шарттар негізінде жасалынады және кәсіпорынның тиісті бөлімімен бекітіледі. Енді айтып отырық қой, өндірістік бағдарламасы бұл жерде ең маңызды рөлді жоспарлау бөлімі жасайды. Жоспарлау болған екен, жоспарлау бөлімі өндірістік жоспарды жасайды. Өндірістік бағдарлама ол өнімді тұтынушыларға сату мақсатында өндіретін немесе жұмыс пен қызмет көрсетудің алуан түрін орындайтын барлық кәсіпорындарда жоспарланады. Әртүрлі тауарлар мен көрсетілетін қызметтер өндірістік бағдарламаның номенклатурасы деп аталады. Өнімнің ассортименті өндірістік бағдарламада көрсетіледі. Ең кең тараған көрсеткіш ол еңбек сыйымдылығы. Еске түсірейік, бұның алдында біз өттік, еңбек өнімділігі дедік, еңбек сыйымдылығы дедік. Немесе өнімді өндіруге қажет еңбек уақытының мөлшерленген шығыны. Ол мөлшер сағатпен өлшенеді. Өндірістік бағдарламаның еңбек сыйымдылық көрсеткіші, жаңа айтып кеттік, мөлшер сағат, адам сағат, станок сағат,
бірінші көзқараста өндіріс көлемін өлшеуге әбден жарамды болады. Өндіріс бағдарламасы келесі бөлімдерден тұрады. Бірінші, шығарылатын өнімнің көлемі, номенклатурасы, ассортименті, одан кейін шығарылатын өнім сапасы бойынша жоспарланатын тапсырма, мамандандыру және шоғырландыру бойынша жоспар. Енді осы өндірістік бағдарламаны орындау үшін де біз нені білуіміз керек? Келесі қағидаттарды орындауымыз керек. Өндірістік қуатты, материалдық, еңбек және қаржылық ресурстарды пайдалануды ғылыми негіздеуіміз керек. Шығарылатын өнім сапасын арттыру және оның номенклатурасы мен ассортиментін жүйелі түрде жаңалап отыруымыз керек. Кәсіпорынның өндірістік бағдарламасы шоғырлану бойынша тығыз байланысты болған басқа кәсіпорындармен тығыз байланысты жақсартуымыз керек. Кәсіпорындағы барлық ресурстар толық және тиімді пайдалануымыз керек. Және кәсіпорынның өніміне сұраныс көп болса, өнім өндіруді және сатуды үздіксіз арттырып отыруымыз керек. Енді кәсіпорынның өндірістік бағдарламасын негіздейтін алғашқы есептеулердің бірі ол өндірістік қуаттарды есептеу болып табылады. Мысалы, әр кәсіпорында айтып кетті ғой, құрал жабдықтар бар, өнім шығаратын. Сол құрал жабдықтардың қуаттарына байланысты өндірістік қуаттарды біз білуіміз керек. Сонымен қатар өндірістік қуатты өз ресурстарын пайдалану және өндіріс тиімділігін арттыру бойынша шараларға негізделген кәсіпорынның техникалық жабдықталуы мен қайта құру арқылы арттыру қажет болып табылады. Өндірістік қуат дегеніміз, жаңа айтып кеттік, алдыңғы қатарлы технологияны және неғұрлым оңтайлы еңбекті және өндірісті ұйымдастыру әдістерін, өндірістік құрал жабдықтар мен алаң көлемін толық қолдана отырып, біз өндірістік бағдарламаны жасауымыз керек. Өндірістік қуаттың шамасына келесі факторлар әсер етеді. Ол техникалық факторлар, ұйымдық факторлар, әлеуметтік факторлар. Сонымен осы өндірістік қуат өзгермелі шама болып табылады. Әртүрлі факторлардың әсерінен өзгеріп отырады. Өндірістік қуат ол жоспарлы кезеңнің басына жыл басындағы өндірістік қуат болады және жоспарлы кезеңнің соңында жыл соңындағы өндірістік қуат болып анықталады. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.